австралияда қар жауды бұндай құбылыс соңғы 35 жылда алғаш рет болып отыр метеорологтар түскен қардың қалыңдығы 14 сантиметрге жеткенін айтады ақпарат көздерінің хабарлауынша табиғат апатынан бір әйел адам мерт болды Бергілі болғандай оның көлігіне ағаш құлаған қазір виктория мен оңтүстік Уэльс штаттарының белегі тұрғындарды көліктермен жолға шықпауға шақырады синоптиктердің болжамы бойынша ауа бірнеше күннен кейін жылынуы тиіс